Байланыс әлемінде тағы бір жаңалық. Қазақстандағы ең ірі қатынас желілерінің бірі Кcell тұтынушыларға тиімді ұсыныстар мен қызметін жандандырмақ. Өзінің жаңа тарифтік жоспарына орай Қазақстандағы 11 миллион абонентін қандай сыйлықтармен қуантқалы отырғанын тілшіміз біліп көрді. Байланыс әлемінде ұдай ізденістер жасап, әрдайым тиімді ұсыныстар енгізіп отырмасаң, абонентті тұрақтату оңай шаруа емес. Нарықтағы бәсекелестік деген жүйелі дамуды талап етеді. Дәл осындай жұмыс пен қарқынды дамудың жүзеге асып келе жатқанын арнайы брифингте Кcell компаниясына бас атқарушы директоры орынды атап өтті. Телекоммуникация нарығы мұнда ауадай қажеттілік дер едім. Өзіңіз көріп отырғандай, барлық операторлар өте жылдам әрі шапшаң қимылға үйренген. Жаңа ғана Кcell Алло Қазақстан тарифтік желісін іске қосты. Алло Қазақстанды актив абоненттері қазірден бастап пайдалана алады. Оның үш түрлі тиімділігі бар көрінеді. Алло Қазақстан бір пакеті Қазақстанның барлық операторларына 1290 теңге үшін осынша минут қоңырау шалуға мүмкіндік береді. Оған қоса 200 SMS пен 4 гигабайт ғаламтор жүйесі сыйға тартылмақ. Алло Қазақстан 2490 теңге үшін 1490 минут сөйлесу, оған 500 SMS пен 10 гигабайт тегін. Соңғысы Алло Қазақстан 3 нағыз іскер және байланыстағылар үшін 1990 теңгеге 1990 минут, 500 хабарлама мен ғаламтор пайдаланушыларға 18 гигабайт тегін берілмек. Сегодня мы запускаем тариф Алло Казахстан. Шындығында бұл баға нарығындағы төңкеріссіз жаулап алу болып табылады. Қазір біз минутына ақы алудан сондай-ақ дәлме-дәл төлеу әдісінен қашыңқырап, абонентке керекті соның қажеттілігіне сай қимылға көштік. Бұл ғаламторға мүмкіндік. Бұл желісімен басқа операторларға қоңырау және SMS. Жуырда Кcell қазақстандықтарды тағы бір соны жаңалығымен қуантпақ. Ол нөмірлердің жылжымалы әдісі. Енді Кcell-ді пайдаланушы әрбір адам басқа операторға өтіп кетсе де, өзінің ескі нөмірін бірге ала кетуіне жол ашылмақ. Әзірге ережелер бекітілуде. Сондықтан қабылданғаннан кейін ғана қалай боларын нақты айта аламыз. Оны қосу тек бірнеше сағатты ғана алатын болады және ол абоненттерге қолайлы болмақ. Бүгінгі таңда оңтүстік Қазақстанда 1,5 миллиондай абонент бар. Шымкент пен Түркістандағы Кcell орталықтары өздерінің пайдаланушыларына кейінге шегеріп төлеу мүмкіндігімен смартфондарды тиімді тәсілмен сатып отыр. Ерлан Қуандықов, Ержан Сейдәзімов, Информбюро 31-ші арна, оңтүстік Қазақстан облысы.